Ассалаумағалейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Таң сәріде Индонезияның Бали курортты аралында жер сілкінді. Қуаты 4,8 балға дейін жеткен. Рейтер агенттігінің хабарлауынша табиғат апатынан 3 адам опат болған. Олардың арасында 3 жастағы қыз бала бар. Тағы 7 кісі жарақат алды. Жер сілкінісінен кейін таудан тастар домалап, 3 ауылға баратын жолды жауып қалды. Бірнеше үй мен шіркеулер қираған. Айта кетейік, 4 миллионнан астам адам тұратын Бали аралында индуизм діни ағымы кеңінен таралған. Біздің ауылдағы үйлердің 60%-ке жуығы қирап қалды. 4 адам жарақат алды, оның үшеуі бала. Қандағарда болған жарылыс Ирак және Левант лаңкестік ұйымының ісі. Экстремистер жанкештілердің аты жөнімен суретін жариялады. Жарылыс кеше жұма намазы кезінде болған еді. 2 лаңкес күзетшілерді атып өлтіріп ішке басып кірген. Соңғы мәлімет бойынша шабуылдан қаза тапқандар саны 50 адамға жуықтады, 10-даған кісі жарақат алған. Бұл Ауғанстанда АABŞ әскері кеткен соң болған ең қанды оқиға. Ұлыбритания парламентінің депутатын 25 жастағы жігіт пышақтап тастады. Оқиға Леонси қаласындағы шіркеуде болған. Ойламаған жерде мерт болған саясаткер Дерив Эммес осында сайлаушылармен кездесуге келген екен, оған бірнеше жерден пышақ сұққан. Қаскөй Сомали тумасы Британия азаматтығын алған. Тергеушілер бұл қылмысты лаңкестік әрекет деп бағалады. BBC-дің хабарлауынша Дэвид Эмместің 5 баласы бар, 40 жылдай қатардағы қызметкер болып жұмыс істеген екен. Кейінгі жылдары консервативті партияның белді мүшесі болған, ол елге жасанды түсік жасатуға үнемі қарсы тұрған және жануарларға жанашыр ретінде белгілі. Австралия полициясы ел тарихындағы есірткінің ең әрі партиясын тәркілет. Салмағы 450 келіге жететін заңсыз жүк қыш плита тиелген контейнерден табылған. Бұл тауар Мельбурн айлағына бара жатқан, билік тәркілеген героин құнын 140 миллион доллар деп бағалады. Осы қылмыс бойынша Малайзия азаматы қамауға алынды. Кінәсі дәлелденсе, ол өмір бақи түрмеде отыруы мүмкін. Алдын-ала ақпарат бойынша бұл есірткі Малайзия жақтан келуі мүмкін. Қазір тергеу жүріп жатыр. Австралияға есірткі тасымалдау көп ақша келеді. Сондықтан халықаралық қылмыстық топтар белсенді жұмыс істеу үшін барын салады. Енді өз елімізге ойсақ, дизель отыны қашан жеткілікті болады. Елдегі мұнай өңдеу зауытының бірі Атырауда қазір қалыпты жұмыс істеп тұр. Жыл басынан бері 935.738 тонна бензин, 1.168.276 тонна дизель өндірген. Дегенмен бұл да жетпейді. Қазақстанда бұл отының тапшылығына бірден бір себеп тауар құнының көрші елдерге қарағанда төмендігі, дейді министр Мағзұм Мырзағалиев. Біздің ел халықаралық дәліз болғандықтан шетелдік жүк көліктерінің әрқайсы айына шамамен 4 тонна дизель отынын әкетеді. Салдарынан биыл кейінгі 2 жылмен салыстырғанда бір айда 100-140 мың тонна дизель отыны артық сатылған. Бұл мәселені шешудің ендігі бір жолы Ресейден қосымша дизель отынын сатып аламыз. Біз осы октябрь айында, қазан айында 100 мың тонна импорт туралы келісімге қол жеткіздік. Әрине баға өсті, оны өзіміз көріп отырмыз, дегенмен баға реттелмейді. Бізде баға нарықтық баға. Осы Атырауда көктемде өтіп кеткен іс-шараларға тек күзде тендер жарияланған. Бұл Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театрындағы жағдай. Жыл бойы өтпегені бар 10 мәдени шара 116 миллион теңгеге бағаланыпты. Ал тендер жаңа айттық. Мемлекеттік сатып алу порталына тек 40 айында енгізілген. Алайда 54 миллион теңге жұмсалған 7 іс-шара әлдеқашан өтіп кеткен. Театр басшылығының айтуынша, ашық аспан астында өткен Наурыз, Бірлік және Халықаралық театр күні мерекелері ұйымдастырушылармен келісімшарт арқылы тендерсіз өткізілген. Жауаптылар бұл заң шеңберінде жасалды деп өз уәжін айтты. Бұл іске қатысты қазір қызметтік тексеріс басталған. Тендердің мемлекеттік сатып алу порталына дер кезінде енгізілмеуі маманның салғырттығы, дейді жауаптылар. Ол кісі март айында жұмыстан шығып кетуіне байланысты дер кезінде госсауапқа ашықтыққа жарияланбай қалды. Май ай кезінде бір өзімнің ана режиссер бухгалтерияны қараған кезде ашықтыққа жарияланбаған екен. сол кезде мен ескерту беріп, оған арнайы, бұл неге ашықтыққа бүгінге дейін өтпегендігін айтылғанды. Енді сол өзінің бір қызметін көрсетейін деп, осы сентябрь айының кезінде арнайы жыл басынан бері қарай тұрған шаралардың бәрін ашық порталға, яғни халыққа жария қылуға. Ақтаулық тұрғындар үй алаңындағы ойын алаңдарының қазіргі күйіне алаңдаулы. Олардың айтуынша сынған әткеншектерге мінген балалар қол аяғын жарақаттайды. Кейбір алаңқайлар соңғы жылдары мүлдем жөндеу көрмеген. Қала билігі бұл мәселеден хабардар, енді жыл соңына дейін 63 ойын алаңын бастан аяқ қалпына келтіруге уәде етіп отыр. Бұл 27-ші шағын аудандағы ойын алаңы. Тұрғындардың айтуынша 2 жыл бұрын жақсы жағдайда болған. Қазір қоршауы сөгіліп, резеңке жабындысының саутамдығы қалмады. Жазатайым бала құлап, мердігеме деп ойымдаймыз дейді олары. Әкімдікке бірнеше рет хабарласып, көмек сұрапты. Сымдары талай балдардың көзіне кіріп кете жаздап, фотоға түсіріп, мен әкімшілікке жіберген болатын, бұл жерге келген болатын, қараған болатын. Бірақ бюджетке біздің спорт площадкамыз кірмей қалған. Жаз бойы футбол ойнайды, волейбол ойнайды, скамейкілер болды, отырғыштар. Олардың барлығы енді сынап сондай болып тұр. Жүгірген кезде бала сүрініп құлап кетеді. Тұрғындармен тілдесіп тұрған сәтімізде жұмысшылары келіп, балалар алаңқайын қалпына келтіруге кірісті. Жалпы қала аумағында ұзақ уақыт күтім көрмеген ойын алаңдары көп. Мұны әкімдік өкілдері де мойындайды. Өзекті мәселені шешуге демеушілердің көмектесіп жатқанын айтты. Биыл жеке компания бөлген қаржы жылдың соңына дейін 63 ойын және 22 спорт алаңын жөндеуге жұмсалады. Бұл қазіргі таңда 5 шағын ауданда абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Оның ішінде 63 балалар ойын алаңы жөндеу жұмыстарын өткізетін болады, жаңадан салынатын болады. Одан бөлек осы жылы бюджеттің қаражатынан 6 балалар ойын алаңы салынған болатын және 2 воркаут тренажерлар халықтың сұрауы бойынша салынған. Келер жылы 10 балаларға арналған және 10 спорт алаңын салу жоспарда тұр. Қайы шағын аудандарға қойылатында бекітілген. Бұл тізімде 27-ші ықшам ауданында бар. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысында бүтін бір аудан орталығын далаға шықпай-ақ бақылауға болады. Тайынша қаласында алғашқы заманауи мобильдік полиция бекеті ашылған. Осы жердегі бейне бақылау кешеніне 8 камера қосылған. Тәртіп сақшылары осы арқылы мектептер мен қоғамдық орындарды да бір орнан қарап қадағалап отырады. Бұл бекетке жергілікті тұрғындар да кез келген уақытта келе алады. Жұртқа жақын полиция принципін іске асыру үшін осындай автономды модульдік бекеттер облыстың басқа да аудандарында ашылатын болады. Полиция қызметкерлері тәулік бойы қызмет атқарады. Бұл полиция жұмысын сервистік форматын, жеделдігін, ашықтығын қамтамасыз етуге ықпал етеді. Дубайда өтіп жатқан Экспо халықаралық көрмесінде қазақстандық суретшілер тың туындыларын таныстырды. Шығармашылық иелерінің бұл жолғы жұмысына ұлттық өнер, мәдениет, салт дәстүр және ұлы даланың қасиетті ұғымдары арқау болған. Суретшілер Нұрай Медиуева, Арстан Смағұлов және Армат Бектас Қазақстан павильонына көпшілік назарын аударды. Мұнда негізінен халқымыздың тарихына қызығушылар көп. Көрмедегі картиналар ұлттық құндылық жайында сыр шертеді. Приковано внимание именно в Экспо Дубай здесь. Қазір бүкіл әлем назары Экспо шарасында. Дубайдағы қалашықта 190 мемлекеттің павильоны орналасқан. Күн сайын жаңашыл өнімдермен танысып жатырмыз. Қазақстандық павильон өзіндік тұрғыда ерекше. Ұлы дала философиясын осындай картиналар арқылы жеткізгіміз келді. Ел көріп, жер көріп саяхаттағанға не жетсін. Бірақ заман озған сайын бұл ұғымның да аясы тарылып барады. Енді ел жерді қойып, ғарышқа саяхаттай бастады. Бұдан 20 жыл бұрын біздің Байқоңырдан америкалық кәсіпкер Денис Тита көкке ұшқан. Содан бері ғарыш туризмі пайда болды. Қазір бұл ортада бәсеке көбейді. Жақында америкалық миллиардер Джефф Безосқа тиесілі Blue Origin компаниясы New Shepard ғарыш кемесімен тағы бір топ туристі саяхатқа аттандырды. Ал Ресейде Жапон миллиардері халықаралық ғарыш станциясына саяхаттауға дайындалып жатыр. Бұл Blue Origin компаниясының New Shepard кемесімен ғарышқа сапар шегіп қайтқан туристердің екінші тобы. 90 жастағы канадалық әртіс Уильям Шетнер бастаған саяхатшылар Техастағы айлақтан аспанға самғап, ғарыш шекарасы саналатын 100 шақырым биіктікке дейін көтерілді. Содан кейін экипаж отырған капсула зымыраннан бөлініп жерге қайта оралды. Сапар 10 минутқа созылды. Шетнермен бірге 3 турист сапарлады. Оларды дайындауға бірнеше күн ғана кетті. Сапар жерден басқарылды. Жұлдызды жол сериалында капитан Кирктің рөлін ойнаған Шетнер алған әсерін былай деп суреттейді. Сапардан керемет әсер алдым. Бұл менің өмірімдегі ең елеулі оқиға болды. Сезімімді тілмен айтып жеткізу қиын. Алған әсерім ұзақ уақытқа дейін сақталары сөзсіз. Шетнердің саяхатын көруге Техастағы шөлейтке жүздеген адам жиналды. Алыстан ат терлетіп келгендер де бар. Жалпы бұл New Shepard ғарыш кемесінің екінші мәрте көкке көтерілуі. Алғаш рет шілде айында бірлестіктің негізін қалаушы Джефф Безостың өзі 3 туристпен саяхаттаған. Мен кеше Аризонада болдым. Досым қоңырау шалып, Шетнер ғарышқа ұшқалы жатыр, келіп көр деді. Содан тез жиналып жолға шықтым. Себебі мұндай сәтті көзбен көргенге не жетсін. Ғарыш туризмі кейбіреулерді таңғалдырып жатса, енді бірі сынғалып жатыр. Мысалы, Ұлыбритания патшайымы отбасының мүшесі ханзада Уильям қазір адамзат үшін мұндай коммерциялық жобалардан гөрі ғаламдық жылынумен күресу маңызды дейді. Климаттың өзгеруіне байланысты келешек ұрпақтың болашағына зор қауіп төнді. Бұл қатты алаңдатады. Сондықтан әлемнің алғыр ойлы азаматтары өзге ғаламшарда өмір сүру орындарын іздегенше жер шарамызды қалпына келтіруге күш салғаны жөн. Қалай дегенмен ғарыш туризмі қарқын алып келеді. Мысалы, алдағы желтоқсан айында Байконырдан Халықаралық ғарыш станциясына Союз зымыраны мен Ресей ғарышкері Александр Мисуркинмен бірге Жапонияның ең бай адамы Юсаку Маэдзава және тағы бір жапондық турист аттанады. Олар ғарыш станциясында 10 күн болады. Сапарды америкалық ғарыш оқиғалар атты компания жүзеге асырғалы отыр. Blue Origin мен Virgin Галактик компанияларының туристері тек 100 шақырым биіктікке көтерілді. Ал біздің саяхатшылар халықаралық ғарыш станциясында 10 күн өмір сүреді. Қазір біз ғарыш туризмі нарығында түрлі бағыттарды қарастырып жатырмыз. Алдағы уақытта ғарыштық туризм додасына әуе шарлары белшеше кіріс келе жатыр. Америкалық World View компаниясы 2024 жылы әуе шарымен стратосфераға алғашқы туристерді аттандырмақшы. Әуе шарына бекітілген капсулада 8 адамға арналған орын болады. Сапар 6-8 сағатқа созылып, туристер жерден 30 шақырым биіктікке көтеріледі. Дәурен Ақашылы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.